Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар, студияда Айжарқын Аспан Зарғызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды қаласының әкімдігімен шаһардың алты үлкен көшесі таңертеңнен бастап жарықсыз қалды. Кейін белгілі болғандай, электр станциясына тышқан кіріп кетіп, апаттық жағдайға себеп болған. Қарағанды облыстық полиция департаментінің госпиталінде тәртіп сақшылары вакциналаудан өтті. Ковидке қарсы екпені барлығы 100-ге жоқ полиция қызметкерлері салдырды. Әуезов атындағы орталық қалалық кітапханада бақытынды кітаптан ізде атты кеш өтті. Шарада өскелең ұрпаққа Қарағанды облысынан шыққан ақын жазушылардың еңбектері насихатталды. Қарағанды қаласының әкімдігімен шаһардың жартысы таңғы 7:30-нан бастап жарықсыз қалды. Жаңа қала электр станциясында апаттық жағдай орын алды. Мамандар жарықтың сөніп қалуына тышқан себеп болғанын айтып отыр. Таңертең жаңа қала жоғары вольттық қосалқы станциясында электр қуатын өшіріп, релейлік қорғаныс іске қосылды. Нәтижесінде 4000-ға жуық жеке адам мен 117 мекеме жарықсыз қалды. Апатты жағдай қала әкімдігі және Назарбай, Бұқаржау, Әбдірахман даңғылдары мен Гоголь, Алиханов, Пригородный көшелеріне әсер етті. Ең қызығы электр энергиясының өшуіне егеуқұйрық себеп болған. Осмотром было обнаружено. Тексеріс барысында анықталғандай 6 киловаттық 9-шы яшыққа егеуқұйрық кіріп кеткен. Содан кейін электр тоғы ажыратылып, релелік жүйеге көшкен. Қазіргі таңда қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталды. Енді жоғарғы вольтты құрылғылар тексеріліп, көп кешікпей толық іске қосылады. Мамандар мұндай оқиғалар жиі болмағанмен кездесіп тұратынын айтады. Тек бір күн бұрын ғана Михайловкеде электр тоғының өшуіне осындай кеміргіштер себеп болды. Ал егеуқұйрықтармен күресу үшін жүйелі жұмыстар жүргізілу қажет. У нас заключен договор на дератизацию. Бізде осы мәселелерге орай зарарсыздандыру мақсатында келісімшарт жасалады. Бар мүмкіндігінше кеміргіштерді электр тоғына жолатпау үшін тиісті жұмыстар жүргіземіз. Оның бәрі тиісті деңгейде атқарылады. Жоғары вольтты электр қосалқы станциясының айналасында тұрғындар тұрады, мал ұстай. Сондықтан егеуқұйрықтарды жаппай жойып жіберу мүмкін емес. Ал электр станциясында кеміргіштер келетінде азық жоқ, сондықтан ол абайсызда кіріп кетуі мүмкін. Дегенмен арнайы жұмыстар жүргізіледі, дейді электр станциясының қызметкерлері. Жанабек, Нар, Аман Кожанов, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде коронавирустық инфекциямен ауыратын науқастардың өсуі жалғасуда. Соңғы тәулікте Қазақстанда індет жұқтырған 2656 жағдайы тіркелді. Оның 201-і Қарағанды облысында анықталып отыр. Жалпы республикада эпидахуал нашарлай берсе, 165.000 адам жұмыссыз қалуы әбден мүмкін. Жұқтыру көрсеткіші бойынша Алматы қаласы әлі де көш бастап тұр. Онда 673 адам тіркелді. Ең аз анықталған облыс Түркістан, 22 науқас. Бүгінгі күні Қазақстанда 36.000-нан астам адам коронавирус инфекциясынан ем қабылдап жатыр. 616 науқастың жағдайы ауыр. Қызыл аймақта 9 өңір орналасқан. Оның ішінде Қарағанды облысы да бар. Кеше көліктегі бас мемлекеттік санитар дәрігері жаңа қаулыға қол қойды. Енді тәуекелі жоғары аймақтардағы өңірлерде жолаушыны шығарып салушылар мен қарсы алушылар әуежай мен вокзал нысандарына кіргізілмейді. Қауіпсіздік шарасы коронавирустың жаппай таралуының алдын алуға бағытталған. Елдің басым бөлігінде эпидахуал күрделі. Карантиндік шектеулер осылай жалғаса берсе, қазақстандықтар екі қолға бір күрек таба алмай қалуы әбден мүмкін. Бүгінде 2 миллион адам тәуекел аймағына кіреді. Бірақ бұл эпидемиологиялық жағдайға байланысты болады. Атап айтқанда, қызмет көрсету, сауда, көлік саласын қамтиды. Жаппай карантин енгізілген жағдайда 165.000 адам жұмыссыз қалады. 19-шы жылдың 4-90-ы қорытындысы бойынша уақытсыз жұмыс істегендердің жұмыс істемейтіндердің саны 99.000 болса, нағыз қиын кез, екінші 90 былтырғы жылы. Бұндай уақытсыз жұмыс істемейтіндердің саны 536.000-ды құрады. Немесе 4,5 есе ұлғайды. Нағыз осы пандемия кезінде. Бірақ тиісті шаралар қолдану арқасында жылдың аяғында бұл көрсеткіш төмендеді. Немесе уақытсыз жұмыс істемейтіндердің саны 147.000-ды құрады. Ол дегеніміз қолданылған шаралар тиімділігін көрсетті және экономиканың тұрақтылығын көрсетіп отыр. Бұл біздің бастапқы көрсеткіштеріміз. Жұмыссыздықтың деңгейін 4,9%-ды сақтап қалдық. Сондай ғашық жобасы елімізде 26 сәуірге дейін пилоттық режимде жұмыс істейді. Одан кейін Қазақстанның барлық өңіріндегі кәсіпкерлер пайдалана алады. 14 сәуірден бастап жобаға кинотеатрлар, театрлар мен филармониялар, банкет залдары, асхана, фастфуд, стритфуд сияқты орындарды есепке алмағанда қоғамдық тамақтану нысандары қосылды. 21-нен бастап облысаралық және қалалық тұрақты емес туристік тасымалдар, бильярд клубтары, концерт залдары қатыса алады. Ал 5 мамырдан бастап жасыл аймақтағы банкет залдары қосылады. Онда адам саны 50-ден көп емес және бір келушіге кемінде 4 шаршы метр аумақ қарастырылуы қажет. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда полиция қызметкерлері де коронавирусқа қарсы екпе салдырып жатыр. Бүгін 100-ге жуық тәртіп сақшысы қамтылды. Олар халықпен тікелей жұмыс істегендіктен вакцина алуға өз еріктерімен келген. Ковидке қарсы екпені Қарағанды облыстық полиция департаментінің қызметкерлері де алады. Полиция департаменті кеңсесінен басқа полиция департаменті госпитальда, қалалық полиция басқармасында да екпе кабинеті ашылып, кеше 275, бүгін 100 құқық қорғаушы «Спутник V» вакцинасын салдыртып жатыр. Сегодняшнего дня. Бүгінен бастап полиция департаментінің қызметкерлері екпе ала бастады. Жеткілікті көлемде вакцинамен толықтырылды. Ендігі аптада тізім бойынша тағы да полиция қызметкерлерін қабылдаймыз. Госпитальда барлығы 3 екпе кабинеті ашылған. Полиция қызметкерлері кезекке тұрып, қажетті екпелерін салдыртып жатыр. Вакцина алып болған соң егілгендер медицина қызметкерлерінің бақылауында болады. Өте қуаныштымын. Осылай бізді вакцинация жасалған COVID-19-ға. Біз өзіміз өте көп қатынас жасаймыз. Жол патрульдік полицияда істейміз. Өте адаммен көп араласамыз. Қатынас көп болады. Мен ойлаймын, бұл дұрыс деп біздің вакцинация жасағанымызға. Полиция департаменті қызметкерлері тек осы госпитальда ғана емес, тұрғылықты жері бойынша емханаларда немесе Крылова 44 мекен жайындағы вакцинациялау орталығына жүгінулеріне болады. Қазіргі уақытта олар бірінші кезеңде ковидке қарсы вакцина алып жатыр. Вакцинаны біздің госпиталь с поликлиникой кабинеттерде ашылып жатыр. Вакцина еуге кабинеттер. Бүкіл количестволар, вакциналар жеткілікті. Облыс бойынша 6000 полиция қызметкерлерін вакцинациялау жоспарланған. Қазіргі уақытқа дейін оның 1000-ы қажетті екпені алды. Бірінші компонентті салдыртқандар 21 тәуліктен 30 тәулікке дейін уақыт өткен соң екінші компонентті вакцинаны алатын болады. Дидар Қалқатайғызы, Аман Кожанов, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қылмыстың ізі суымай ашылды. Қарағандыда қоғамдық көлік ішінде жолаушылардың қалтасына қол салып, бағалы заттарын қолды қылған ұрыс талды. Бүгінде 34 жастағы қарағандылықтың ісі сотқа жіберілді. Ұялы телефон ұрлау мүліктік қылмыстың кең таралған түрлерінің бірі. Осыған орай жолаушылардың қалтасын қағып, оңай олжаға батқысы келгендерді тәртіп сақшылары бірден ұстады. Мәселен, бір ай бұрын қарағандылық Лилия Ким маршруттық автобустардың бірінде әмиянның ұрланғаны туралы полицияға арыз берген. Жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде полиция қызметкерлері 34 жастағы тұрғынды анықтап, ісін сотқа тапсырды. В прошлом месяце было неприятная ситуация была со мной. Алдыңғайда жағымсыз оқиға орын алды. Автобуста әмиянымды ұрлап кетті. Октябрь аудандық полиция қызметкерлеріне алғысымды айтқым келеді. Өйткені қысқа уақыт ішінде біріншіден әмиянымды тауып беріп, өзіме қайтарды. Екіншіден іс жақын арада сотқа жетті. Жігіттер өте жақсы қарқында жұмыс істеді. Үлкен рахмет. Тергеушінің айтуынша күдіктінің қоғамдық көлікте бірнеше рет ұрлық жасағаны анықталған. Сондай-ақ тергеу барысында ол өз кінәсін мойындады. Аталған дерекке қатысты іс сотқа тапсырылды. Күдікті қамауда. Қалта ұрлығы мен бағалы заттар ұрлық фактілері бойынша менің тергеу өндірісінде болған. Қоғамдық көліктерде бірнеше рет ұрлық фактісі бойынша ұсталған Қарағанды қаласының 34 жастағы тұрғыны. Қазіргі таңда қылмыстық іс барысында оның ұрлық фактілері бойынша бірнеше рет сотталғандығы және де қылмыстық істе оның кінәлілігі толығымен дәлелденіп, қылмыстық іс жеделдетілген түрде сотқа тапсырылды. қоғамдық көлікте ұрлық азаймай тұр. Осыған байланысты полиция қызметкерлері тұрғындарды сақтыққа шақырады. Айнұр Шалғымбай, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Шақарда 18.000-нан астам қарағандылық кезекте тұр. Бүгінде жастардың да, қарттардың да мазасын алып, түйткілі түгенделмей жатқан бір мәселе баспана болып отыр. Ал халық тұрмысын жақсартудың басты бағыттарын бірі тұрғын үй мәселесін шешу. Кезекке қалай тұру керек, қандай мемлекеттік бағдарламаны таңдаған дұрыс. Әріптесім Айнұр Шалғынбай тарқатады. Шаңырақ құрса да пәтер жағалап жүрген жастар әлі де көп. Дегенмен мемлекет тарапынан 6 санат бойынша қарастырылған азаматтар баспаналы болуға құқылы. Оған Ұлы Отан соғысына қатысушылар, жетім балалар, көп балалы аналар, осал топқа жататын азаматтар мен мемлекеттік қызметкерлер жатады. Ол үшін тұрғын үй бағдарламасына қатысып, құжаттарды тапсырған абзал. Осал топтың ішіне кіретін толық емес отбасылар, бірінші топтағы мүгедектер, соғыс ардагеріне теңестірілген, семьясында мүгедек баласы барлар, зейнетке шыққан кісілер, смаркет қызметтік бабы кезінде қайтыс болған азаматтар, осы азаматтар кезекке тұрады. 5-ші санат бізде ол мемлекеттік қызметкер, 6-ші санат ол тұрғын үйлері авариялық жағдайда. Баспанаға тиімді қол жеткізудің бірнеше бағыттары бар. Бұл бағдарламалардың шарттары қандай? Осыған орай Әсет алда Бергенов жіті тоқталып халықтың сауалына жауап берді. Банк үйді береді 3 тарапта бағдарлама арқылы. Нұрлы жер бағдарламасы, онда кіретін шаңырақ бағдарламасы 5-10-25%-бен, екіншісі бақытты отбасы бағдарламасымен. Бақытты отбасында бізде қатысатын 3-ақ санат бар. Ол көп балалы аналар қатысады, толық емес отбасылар қатысады, одан кейін семьясында мүгедек балалары бар азаматтар қатысады. Ол жерде 2%-тік пайызбен береді, одан кейін 10% алғашқы жарнама, одан кейін беріледі 25 жылға. Жеке сауалдарыңыз бен мәселелеріңізді қалалық әкімдіктің 1-ші қабатындағы Опен Қарағанды ғимаратында шеше аласыз. Жұмыс күндері тұрғын үй бөлімінің басшысы сағат 17:30-дан бастап қабылдайтын болады. Айнұр Шалғымбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әуезов атындағы орталық қалалық кітапханада бақытынды кітаптан іздеатты кездесу кеші өтті. Шарада әскер қызметкерлері полиция полковнигі Сансызбай Қармысұлының шағын лекциясын тыңдады. Кездесу жас буынның туған жеріне, еліне, қазақ халқына деген патриоттық сезімі мен махаббатын ояту, ел алдындағы азаматтық борышын түсіндіру мақсатында ұйымдастырылған. Өлке тұлғалары атты кітапханалық тележоба аясында Қарағанды облысынан шыққан ақын, жазушылар, ғалымдардың еңбектерін өскелең ұрпаққа насихаттау. Іс-шараның спикері болып қонаққа Ішкі істер министрлігі Бисенов атындағы Қарағанды академиясының профессоры, полиция полковнигі Егізбаев Сансызбай Қармысұлы шақырылған. Бұл шараның қажеттілігі өте үлкен. Неге десеңіз, кітапханада үлкен білім бұлағы бар жерде кездесу, көрермен, оқытушылармен, оқушылармен кездесу деген бір ерекше дүние. Кітапхана, кітап деген ол адамның серігі, кітап деген адамның досы. Кітап арқылы адам өмірді таниды, қоғамды таниды, бүкіл болып жатқан құбылыстарды таниды адам. Бүгінгі жастарға айтарым, бүгінгі талапқа сай, бүгінгі емегенде тәуелсіз Қазақстанның жасы болуға талаптану керек. Бүгінгі талап үлкен, соның ішінде білімді болуға қажет. Ал білімді болу үшін кітап қажет. Кеш спикері жастарды білім нәрмен сусындауға, кітап оқуға деген құлшыныстарын арттыруға шақырды. Сансызбай Қармысұлы өзінің өмір жолынан сыр шертіп, әскери өмірдің қызығы мен қиындықтары жайлы айтып берді. Шараны офлайн форматта 54-51 әскери бөлімінің жас ұландары мен онлайн форматта 100-ге тарта адам тамашалады. Іс-шарамыз әр мысал үшін өлкеге, әр тақырыпқа байланыстырып алып жатырмыз. Өйткені осы Қарағандыда өскен атақты адамдарымыздың шығармашылығын, жаңа айтып кеткендей, сол еңбектерін насихаттаймыз. Қарағандыда осы өсіп өнген, Қарағандымыздың өсіп өркендеуіне өзінің үлесін қосқан атақты адамдарымыздың еңбектері, шығармашылығы, өмірбаяны сол арқылы осы насихаттап жатырмыз өсіп келе жатқан жас ұрпаққа. Қарағанды қаласының 85 жылдығына арналған іс-шара осымен 20-ші рет ұйымдастырылып отыр. Ай сайын өтетін жоба әлі де жалғасын табады. Дидар Қалқатайғызы, Данил Тарасов, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыдағы әскери техникалық мектептің тәрбиеленушілері танкіге қарсы граната атқыштан іс жүзінде атыс жүргізді. Жеке құрамның жартысынан көбі жақсы және өте жақсы деген бағаға ие болды. Полустаноктық граната атқыш танкілерді, өздігінен жүретін артиллериялық қондырғыларда және басқа бронды нысандарда, сондай атыс қаруын жоюға арналған. Ату кезінде гранатаның баллистикасына әсер ететін ауа райы жағдайларын ескеру қажет. Әскери техникалық мектебінің Қарағанды филиалының курсанттары жауынгерлік экипаждарды үйлестіру мен өзара іс-қимыл жасау тәжірибелерінен өтті. Ату жаттығулар кезінде олар стандарттарға сай нәтиже көрсетті. Барлығы дерлік жақсы және өте жақсы деген бағалауға ие болды. Бүгін біз ауыр танкке қарсы граната атқыштың кезекті атушылардың жаттығуын практикалық оқпен аяқтаймыз. Кейіннен бұл оқушылар жергілікті әскери басқару органдарының жұмылдыру резервіне алынады. Бұл үлкен көмек болады. Жеке құрамның жартысынан көбі жақсы және өте жақсы деген бағаларға ие болды. Мектеп 10 әскери оқу мамандықтары бойынша әскери дайындықтан өткен резервті даярлауды едәуір күшейтті. Оған Қарағанды филиалының оқытушылары үлкен үлес қосқан. Мамандықтардың санын 8-ге дейін кеңейтіп қана қоймай, автодром аумағында тактикалық жаттығу алаңын жабдықтады. Бірқатар бөлмелерді жөндеуден өткізді. Айнұр Шалғымбай, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық әскери ойындарына еліміздің ең үздік әскери қызметшілері қатысады. Астана өңірлік қолбасшылығының Спасық оқу орталығында әлем жауынгері байқауының бірінші кезеңі аяқталды. 250 әскери қызметшінің ішінен 27 адам іріктелінді. Енді олар тағы өзара бәсекеге түсіп, негізгі құрамға тек 4-еуі жолдама алады. Байқаудың әскери патриоттық кезеңіне 100 метрге жүгіру, қашықтыққа граната лақтыру, кедергілер жолағынан өту, жылдам қозғалу және спортшы кешенді эстафетасы. Сондай-ақ әскери кәсіби кезең автоматпен жаттығу кіреді. Мерген атыс даярлығы бойынша жарыстар әртүрлі нормативтерді орындауды көздейді. Әлем жауынгері тек жоғары, күшті және жылдам болу тиіс. Сонымен қатар тарих бойынша білімін тексеретін эрудит сайысында емтихан тапсырып, шығармашылық кезеңіне қатысуы керек. Халықаралық әскери ойындар ағымдағы жылдың 22-ші тамыз бен 4-ші қыркүйек аралығында өтеді деп жоспарланып отыр. Әлемнің 15 елінде 34 халықаралық байқау ұйымдастырылады деп болжанған. Естеріңізге сала кетейік, қазақстандық команда әлем жауынгері халықаралық байқауында бірнеше рет жүлделі орындарға ие болды. Мәселен, 2016 жылы Ресейде біздің әскери қызметшілер жалпы командалық есепте 3-ші, 2017 жылы Беларусьте 2-ші, 2018 жылы Арменияда 1-ші болды. Қарағандылық Элмира Сыздықова әйелдер күресі бойынша Азия чемпионатында алтын медальға ие болды. Ол жеңіс тұғырының жоғары сатысына 76 келі салмақ дәрежесі бойынша көтерілді. Дода Алматы қаласында өтті. Финалда жерлесіміз Қырғызстан өкілі Айпері Медет қызмен кездесті. Эльмираның қарсыласы саннан алып лақтырмақшы болды, алайда қарағандылық спортшы ол жағдайды өз ыңғайына бұрып алып, мерзімнен бұрын жеңіске жетті. Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына орай жыр жүйрігі Мұқағали Мақатаев атты телевизиялық байқаудың бірінші кезеңі ертең көрерменге жол тартады. Еске сала кетсек, байқауда Қарағанды қаласының мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің тапсырысымен Бірінші Қарағанды телеарнасы ұйымдастырып жатыр. Алдын ала жүргізілген онлайн іріктеуге 50-ге жуық өтінім келіп түскен болатын. Солардың арасынан 16 үміткер бірінші кезеңге іріктелініп алынып, Ақиық ақынның бір өлеңін орындады. Бірінші кезеңнің телевизиялық нұсқасы ертең, яғни 17 сәуір күні сағат 13:30-да көрсетілетін болады. Жалпы жыр жүйрігі Мұқағали Мақатаев атты байқау 4 кезеңнен тұрады. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларыңызға болады. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.